саламатсыздар ма достар? Қазір қиярдың сезоны. Сол себептен мен огурцы по-корейски деп аталатын сіздерге қыста жейтін салатты дайындап рецептімен таныстырам. Мына уақыт алмау үшін қиярды қалай кесу керек екен, міне қазір бір огурцемен көрсетіп берем. Морковь по-корейскийдің теркісімен теркілейміз морковьті. Чеснок керек болады, 9% уксус керек болады, сұйық май, морковь по-корейскийдің приправасы керек болады, біреуі 30 граммдығы, шекер, тұз. Мынандай қылып тураймыз. Өте қалыңда болмау керек, өте жұқада болмау керек. Мынандай жері кете береді тоже. Мына қараңыздар. Наискосок дейді ғой, орысша айтқанда. Болды. Енді міне қиярымызға морковьімізді саламыз. Тұзымызды саламыз. Шекерімізді саламыз. Сұйық майымызды саламыз. Приправа по-корейски саламыз. Уксус, 9% уксус саламыз. Енді чеснокты мына мелкий теркімен теркілейміз. Чесногымызды болдық. Енді жақсылап араластырамыз, қыспаймыз, сықпаймыз, тек араластырамыз. Араластырамыз, 4 сағат өзі мариновать етілу керек, 4 сағат. Қазір уақытты белгілейміз. Бірақ 4 сағаттың ішінде арасында 1 сағат жарым уақыт болып араластырып тұрамыз. Онда да езбейміз, баспаймыз, тек араластырамыз маринатын астын үстіне қарай. Содан кейін банкаға саламыз. Кастрюльге сосын астына су құйып 10 минут, 15 минутқа банканың размеріне байланысты пісіреміз оны. Қазір сізге осының барысында бәрін айтамын. Мен 2 минутқа микроволновкаға банкымды шай жіберем. Іші мокрый болу керек. Қанша сәт микроволновка, сонша посуданы саламыз. 2 минуттан кейін дайын болады. Банкамызды бір-бірдеп аламыз да салатымызды саламыз. Бірінші қоюларын салып аламыз, бәріне бірдей қылып. Қатты мықты баспаймыз. Бәрін салып болғаннан кейін ішінде рассолын бөліп салып жібереміз. Сосын кастрюльге астына тряпка салып, жылы су құйып пісіреміз. Жарты литрлік банка 10 минут піседі. Су қайнағаннан кейін есептелінеді. Енді мына бульон
сосын осы кастрюльге тряпка салып астына 10 минутқа қайнатып аламыз. Тағы да айта кетейін, бірінші су біркілдеп қайнайды, содан кейін 10 минут. Сосын жауып тастаймыз. Енді мына бәрін бульонның құйдық қой үстіндегі. Сосын газын кішкене ортасын шығарып жібереміз былай. Қозғаймыз, газын шығарамыз. Мына қайнап тұрған крышкамызды алып саламыз. Тек просто жауып қоямыз. Суымыз ысып, сосын 10 минут қайнағаннан кейін шығарып алып, крышкасын жауып, төңкеріп, жылы одеял көрпеге, полотенцеге орап, ертеңгі күні бір сутка төңкеріліп тұру керек. Чертешіне кетірдік. Енді қайнап кетсін, қайнағаннан кейін 10 минут. 10 минут болды, уже қайнаттық. Жауып тастаймыз. Енді ауызы дұрыс жабылды ма екен тексеріп қараймыз. Міне біздің қияр мен сәбізден жасалған салатымыз дайын болды. 5 кило қиярдан 10 жарты литрлік банка қияр салатымыз шықты. Менен сіздерге рецепт, сіздерден маған лайк.